Яғни осы орайға бізде қойылып отқан сұрақтарымыз көрермендерімізге. Туған жерге тағзым акциясын. На не күтесіздер? Соңғы 222-333 нөміріне хабарласып, міндетті түрде осы сауалға жауап беріп, бізде әдеттегіде сыйлықтар бар. Сол үшін бізде кішкене осындай хабарласып тұруымызға сұраймыз. Қымбат көрермендер, біздің бағдарламаға хабарласып, жақсы ойларын айтқан көрермендерге сыйлықтарымыз бар. Енді айтып өттік, бізде бүгін студиямызда керемет жандар, қонақтар болады дедік. Жалпы туған жеріне деген өзінің ілтипатын, ықыласын тек қана сөзбен емес, іспен дәлелдеп жүрген жандар келіп отыр. Бүгін біз студиямызда олай болса, қымбатты көрермендер, сіздерге таныстырып өтейік. Бүгін біздің студиямызда актер, жалпы осы қаламыздағы үлкен іс-шаралардың ұйымдастырушысы Тимур Табылғанов, және де қаламыздағы бәрімізге белгілі Ақтөбе футбол клубы жастар құрамасының капитаны Әджанов Сырым келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң тағы да. Жалпы азанғылық, таңғылық, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, өте керемет. Тамаша. Енді бүгін біздің бағдарламамыз туған жерге арналып жатыр. Жалпы туған жерге тағзым деп жатырмыз. Енді өзіміз енді осы медиа салада жүргендіктен кейін, ақпарат саласында жүргендіктен кейін бірден үлкен іс-шаралардан хабардар боламыз. Жақында ғана білуімізше Новый орта мектебінде жақсы бір шара өткізіпсіз. Сол шара туралы айтып кетсеңіз. Ол шараның негізгі мақсаты жаңағыдай өздеріңіз айтып өткендей туған жерге тағзым дейді. Мектеп түлектерінің өткізіп отқан іс-шарасы. Жастарға үлгі болсын деп қаламыздың белгілі бедеулі бетке ұстар азаматтарын шақырып қонақ қылып, жаңағы Сергей Морозов жекпе-жектің аты шыққан даңқты спортсмені, біздің өзіміздің футбол клубымыз, жастарға үлгі болсын, көрсін, өздері жетістіктерін айта өтсін деп спортқа шамалы шақырсын деген мақсатпен істеп мектепке апарып ұйымдастырып өткіздік. Солай бәрі жақсы өтті, керемет өтті. Ойдағыдай балдарда жақсы әсер алды. Содан кейін айтады ғой, қанаттан спортқа деген ықыласын несін көрсетіп спортқа жақындап несеп жатыр. Тамаша. Енді тағы да қандай қонақтар болды? Жалпы осындай өткізген іс-шара қандай, жалпы формат дейді ғой, форматта өтті? Формат орысша айтқан кезде открытый микрофон дейді ғой, ашық микрофон, сұрақтар мен жауаптар. Тағы да басқа қонақтарды айтып өтсек, Динара Еделева болды, лицо нации дейді орысша айтқанда, соның обладательницасы Жанар Гүлдосова, Гүлбаршын Сұлтанова, благотворитель года дейді жаңағы. Ұйымдастырушылардың қатарын айта өтсек, жалғыз мен емес, оны ұйымдастырып істеген Александра Гава деген өзімнің құрбым, бір жағынан жақсы араласатын. Сосын Пусть говорят Ақтөбе Слаймы деген әлеуметтік жүйе бар біздің инстаграм парақшасы. Солардың админдері бірталай еңбек атқарып, оларды көмектесіп қол ұшын берді. Жалпы осы Новый орта мектебінің түлектері тағы да басқа осыған орай ма, осыған ұсайтын басқа шаралар ұйымдастырып жатыр ма? Ондай шара мен білуімше, мен естуімше бірінші рет болған сияқты біздің орта мектебімізде. Ондай әлде болмаған. Енді болады, алла берсе. Енді сол туған жерге тағзым осы акциясы бойынша алдағы күндері қандай жоспарлар бар алдағы уақытта? Жоспарлардың барлығын айта өту қазір оның эфирдің уақыты жетпейді біріншіден. Негізгі жоспарлар бар, өте-өте керемет дейді ғой, қаланы дүрліктіретінде шол ататындай іс-шаралар жүреді, алла бұйырса. Күтудеміз онда. Жалғыз Новый орта мектеп емес, енді Новый орта мектеп енді өзім ерекше ыстық, өзім сол мектептің түлегімін. Басқа да мектептерде іс-шаралар жүреді, алла бұйырса. Тамаша, енді ол да бір құпия болып қалсын, жалпы біздер қазақта айтып қоямыз, бір зат сосын орындалмай қалады, сол дұрыс болар. Енді бізде өзіміздің Ақтөбе қаласының намысы десек болады, Ақтөбе футбол клубы туралы жалпы сұрасақ, қазіргі таңда сіздердің осы футбол командасының аяқ алысы қалай? Аяқ алысы баяғы раны өте жақсы. Жасөспірімдермен жұмыс өте жатыр, қазіргі тренерлер, бапкерлер өте керемет жұмыс жасап жатыр. Басқа методикамен, басқа тактикамен жұмыс жасап жатыр. Барлық условиямен жасап жатыр кішкентай балдар үшін. Өсіп ол жақта қазақстан намысын қорғау үшін. Жалпы осы кішкентай бүлдіршіндердің осы футболға деген ынтасы жоғары ма? Жоғары. Біздің қала
футбольный город дейді Қазақстанда. Кез келген, адамның екінің бірі бізде Ақтөбе футбол клубының жанкүйері шынымен. Жалпы енді өзің футболға осы спортқа қалай келдің? Мен 6-7 жасымнан бастап қатыстым, өзім футболға қызығушылығым доғырдан басталып. Сосын әке шешеме айтып, олар қолымды сөйлеп апарды ақы. Енді осы Ақтөбе жастарының, Ақтөбе жастар құрамасының капитанысыне, жалпы осындай құрамаға ілігу, жалпы капитан болу ол белгілі бір аға көкелерінің арқасында бола ма, әлде шынымен де өз еңбегіңмен жетуге бола ма? Жоқ, аға көк емес, ол өзінің командада балдар өздері өбереді деп, және тренер де өзі қарайды, кім келеді сондай. Шынымен де нағыз дарды таңдайды, иә? Иә. Жақсы ойнайтын ойыншылар таңдалады, тамаша. Алдында осы жаңағы мол орта мектебінде ұйымдастырған кеште сіз өзіңіз болдыңыз ба? Иә, болдым. Жалпы сондағы балалардың футболға деген қызығушылығы, сұрақтар қойылуы реті қалай болды? Өте керемет шара өтті. Футболға қызығушы балдар бар екен, көптеген сұрақтар болды, қалай баруға болады, ол үшін не істеу керек деген. Мектептегі балдар өте дарынды, көрінтірі кірген бойы өте пысық. Болашақта сол мектептен бір жақсы өнерлі адамдар шығады деп үміттенемін. Тамаша. Шынымен де, енді бізге бұл салада білмегендіктен, меңгермегендіктен өте қызық. Жалпы енді Тимур Мырза, өзіңізді білеміз, жазда балаларға арналған фильмге түстіңіз. Енді ол фильм қашан шығады, қашан көреміз деп жазып жатыр? Ол фильм шығу премьерасы жаңағыдай жабық показ дейді, жабық көрсетілім өзіміздің актерлардың арасында болады. Күтудеміз, негізі күзге деп пландап едік. Жоспарлап едік, онымен шамалы рет олмай қалды. Алдымызда қаңтар айына белгілеп отырмыз. Жаңағы режиссерімді Жерке Балан Зәкеровтің өзі айту бойынша. Өзі атсалысып, біраз еңбек атқарып болды, алла берса, қаңтар айында көреміз. Тамаша. Енді осы ұйымдастырушылықтан бөлек, осы шығармашылық әлемде қандай жоспарларыңыз бар тағы? Шығармашылық әлемде жоспарлар әрине көп. Біріншіден, біздің кино индустрияны дамыту қалада. Осындай әлеуметтік іс-шаралар жүргізу, жастарға үлгі болсын деп, үлкен ер азаматтарды Қазақстанның атынан аты шыққан елдерді шақыру қонаққа. Жоспарлар көп, өте көп. Сізге де әлде қонақ болып келеміз деген үміттеміз. Тамаша. Енді сырым. Сырым деп өзіне айтайын енді. Жалпы алдағы уақытта қандай жоспарларым бар? Негізі құрамаға түсу және де Қазақстан намысын жоғары дәрежеде қорғау бұйырса. Тамаша. Енді тек қана осындай арман мақсаттарының орындалуына біз тілекшіміз. Жалпы Қазақстанды үлкен арена дейді ғой, енді үлкен алаңда көрсетуіне біз тілектеспіз. Жалпы әлемдік деңгейде клубтардан көріп жатсақ тамаша болар еді. Тіпті керемет, біздің жерлесіміз Ақтөбе Қазақстанның азаматы деп мақтан отырамыз ғой. Енді осы жалпы жағы туған жерге тағзым акциясы жайлы әңгімемізді өрбітсек, осы біздің қазақстандағы жастардың белсенділігі қалай? Тағы да қандай бір акциялар жетіспейді, немесе бір ұйымдастырушы ретінде өзіңізде осындай бір тұсты тағы да жетілдірсек дегендей? Жастар әрине атсалысып, өз нелерін, идеяларын дейді ғой, өз нелерін айтуда, шара жүргізу жағынан. Енді кемшіліктер болады ғой, бәрі жаңа бастағанда, өзімізде жаңа бастап жатырмыз. Әлі көп біздің қаламызда әлеуметтік нелер, әлі де жетіспейді. Оны айта кететін біраз нелер де бар, жаңағы нюанстары дейді ғой. Сол ала берсе жоспарларымызда жаңа жоспарлағандай жақсы үлкен іс-шаралар жүргізіп, халыққа көрсетіп, жастарды сол кезде ұмтылып тырысып қосылар қатарымызға. Тікелей эфирден өзіңізді біліп қалды жоспарларыңыз бар екен, сол жоспарларыңыз сәтті міндетті түрде орындалуына тілектеспіз. Бізде уақыт шектеулі әдеттегідей. Енді Тимур Мырза, өздеріңізге алып келгендеріңізге көп-көп алғыс білдіреміз. Жалпы алдағы уақытта
шығармашылық табыс тілейміз тек қана. Енді Сырым өзіне де осы спортта үлкен жетістікке жетуіне біз тілектеспіз. Ал қымбат көрермендер, жаңа айтып өттік, бізде қаламызда осы жақында ғана Новый орта мектебінде үлкен іс-шара өтті. Дәл осы іс-шараны біз сіздерге арнайы бейнесюжет дайындаған болатынбыз. Соны тамашалаңыз. Назар аударыңыздар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласында баса айтылған «Туған жерге тағзым» бағдарламасын қолдап, елжанды жұртын сүйген азаматтардың ұйымдастыруымен Новый орта мектебінде қаламыздың белді деген азаматтарымен оқушыларға арнайы кездесу ұйымдастырылды. Кездесуге Ақтөбе футбол клубының мүшелері және аралас стильдегі спорт шебері Сергей Морозов, Гүлбаршын Сұлтанова және тағы басқа қаламыздағы белгілі тұлғалар қатысты. Сонымен қатар осы мектепте оқып, қазіргі таңда мектепте қызмет етіп жүрген Майрамгүл ханым да осындай іс-шараны барынша қолдап отыр. Негізі өзім осы мектептің түлегімін. 30 жыл бұрын мен де осы мектепті аяқтап, Ақтөбе Жұбанов атындағы мемлекеттік педагогикалық түстім. Сол 25 жылдан бері енді осы мектепте орыс тілі пәнінің мұғалімі болып жүрмін. Соңғы 6 жылдан бері оқу тәрбие орынбасары болып жүрмін. Мұндай шаралар өзінің тәрбиелік мағынасы бар. Өйткені балаларды біріншіден отан сүйушілігі, патриотизмге тәрбиелейтін іс-шараның бірі деп ойлаймын. Екіншіден енді туған жерге тағзым дейміз, туған жеріне сүйіспеншілігі, туған жеріне махаббаты осындай шаралардан туындайды. Осы кездесуді ұйымдастырып отырған Ақтөбе қаласындағы «Пусть говорят Ақтөбе с вами» интернет қоғамы, дизайнер-суретші Александра Гава және актер Новый орта мектебінің түлегі Табылғанов Тимур. Осыдан тура 20 жыл бұрын Новый орта мектебін тәмамдап, қазіргі кезде мектебіне қызмет етіп жүрген жанның бірі Жарас Алиев. Осыдан тура 20 жыл бұрын 1997 жылы осы Новый орта мектебінің түлегі болып ұштым. Осы өз мектебіме қайтып оралып келіп, оқушыларға тарихтан сабақ беріп, оларға отан сүйгіштікке, патриоттыққа тәрбиелеуде өз еліме, жеріме деген еңбегімді сіңіріп келе жатырмын деп ойлаймын. Және де қазіргі осындай ұлттық жаңғыру, мәңгілік ел идеясы аясында туған жерге тағзым, біздер жастармен осындай кездесулер көптеп ұйымдастырған. Бұл өте тамаша ой деп ойлаймын, себебі қазіргі уақытта жастардың ұлттық патриотын ояту, өз отан сүйгішін дамыту барысында көптеген шаралар мемлекет тарапында іске асыватыр. Соларын бір ретінде осы бүгінгі Новый орта мектебіндегі жастармен кездесу. Қазіргі кезде туған жерге тағзым бағдарламасын қолдап, қаламызда осындай шаралар жиі өткізіліп тұрғаны әрине қуантарлық жағдай. Елбасының бұл мақаласында ұлтын сүйген азаматтың серпілісі сезіліп тұр. Алдағы уақытта осы жазылған мақала тек мақала күйінде қалмай, көптеп күткен мәдени саладағы үлкен мемлекеттік бағдарламаны қалыптастырса керемет болар еді. Сол бағдарлама арқылы мәдени идеологиялық рухани жаңғыруымыз толықтырса құба-құп болар еді.